Сәлем оқырман, әңгімені тыңдамас бұрын арнаға тіркеліп алуды ұмытпаңыз. Елес билеген үй. Биғайша жұмыстан қайтқанда газет ала қайтады. Ондағысы жарнамаларды ақтарып ұйғарау. Өзің тап деген соң онсыз да шаршап шалдығып жұмыс істеп, ерте кетіп кеш келетін күйеуін түсініп, бұл жауапкершілікті де өз мойнына ала салған. Ақтарып қараған газеттері тау боп үйіліп жатыр. Кейде тіпті делдалдарға еріп көріп келеді, астын сызып түртіп қойған үйлерін. Біреуі қымбат, біреуі сыз, енді бірі құлағалы тұрса, жарбақтап түсіп кетердей қалқайтып салған үйлерді де көрді. Бәрінің жарнамасы жаныңды кеудеңнен суырып алардай елітіп, есінен тандырады ғой шіркін. Мәс саған, мүмкін емес. Биғайша қайта-қайта оқыды. Иә, 6 соттық жері бар, 2 қабатты, биік үй. Адам тұрмағанына 5 жыл болыпты. Делдалсыз, үй иесінің өзі салып отыр жарнаманы. Жалма-жан телефонын ала салып, жазылған нөмірді терді. Алло, сөйлеңіз. Қаперімде не айтарын білмей қалған Биғайша баланың ойыны болса қайтем. Мұндай зәулім үйді ондай тиынға сата қоймас, есі ауысқан біреу болмаса, деп өз ойымен арпалысып кетті. Телефонын енді сөндірмек болды да алдай салмақшы болып, кешіріңіз, мен қателесіп кетіппін, дегені сол еді. Арғы жақтағы дауыс жұлып алғандай. Үй жайлы ма? Деді саңқылдай. Иә, қалайша тез ұсталып қалғанын өзі де байқамай қалды Биғайша. Пәтерден пәтерге көшіп жүріп, ұлы ер жеткізді, қызды бой жеткізді. Құрсағындағы күтпеген сыйлығын өз үйінде тумақшы болған арманын ұтылып қалса керек. Ұшып кетердей, қолды аяққа тұрмай, қалбалақтап қарсы алған қатынының сөзіне сенер де сенбесін білмей, қарнының ашып тұрғанын ұмытып кетті Дулат. Айтқаны шын болса, жаңа көлікте алам, деп ойланып келеді іштей. Бір жерін жасасаң, екінші жерін салдырап тұратын жаман көліктен тойып біткен. Ароматизаторы істемейтін көлік, сағана шұңқыр көрсе төбелері соққылып, шек қарындарын аластырып тастайды. Дөңгелегі де жалтырап тайғанақтап кетеді тас жолда. Ішпей жемей тиындап ақша жинаймыз деп жүріп, өзгелер сияқты ел аралап жер көрмеді. Жұрттың қатындарындай жарқырап киінбеген келіншегіне көзінің астымен қарап қойды да, көлік секірген сайын кеудесіне басқан жаман сөмкесін қыса түсіп, көліктің терезесіне сүйкеліп барып орнына қайта келіп отыратын қайпын аяп кетті. Осыдан бұл үй бұйырмаса, үлпілдетіп киіндіріп жер көрсетем, қыдыртамын, деп түйді ішінен. Газеттен көрген зәулім үй алыстан ақ көздеріне оттай басылды екеуінің. Жүректері өрекпін, сезімдері сенесіне сенбесіне білмей келе жатқан екеуі ойланып болғанша ақ жетіп келіп биік қақпаның алдына тоқтады. Көшіп қолым Алматыны 6 айналып шыққан бұлар отандастарына оңбағандай 15 жыл болса дүние жинапты. Ескі құсқы 5 чемоданын әкеліп кіргізгенде абажада үйдің ортасында шашылған чемодандар үйдің сәнін келтіргені болмаса дүние құрлы көрмеді. Маңғаздана тізілген зәулім үйлердің арасына тап болған соң, бейшара күйі намысын оятып, бетін күйдірді қатынының. Ертең ақ барып жиһаз алайық, деді, міңгірлеп отағасы. Ең мықтыларын таңдап тұрып аламын, деді жұлып алғандай Биғайша. Бір шетінен осыншама жылдар тиыннан құрап, қор жинап, елдер сияқты өмір сүрмегеніне күйініп кетті. Өңкей биік үйлерде тіршілік етіп жатқан байларды көріп, енді бір шетінен арғы жағында жатқан сорлы тәкаппарлыққа тіл бітіп, бас көтерген сияқты алтынның буы ұрып тұр. Айдалада батпан құйрық, ондай қайдан жатқан құйрық деп халық айтпақшы, сенер сенбесін білмей, десе де қалай емеске салып, ақшалы сөмкесін көтере келгенін көргенде қуанып кеткен үйдің иесі темекісін тістей бір шетіне қисайта сорып алып, түтінін бұрқыратып отырып, бірақ түнде есіп айырылысып, түнгі нотариалдық конторының барып, аттарын аударып бере салған оп-оңай. Осы түннің жарымына ұрынса,
бұл ғажап ертегілері ақиқатқа, алтын күймелері асқабаққа айналып кететіндей қуаныштары қойнына сыймай тағы түнделетіп көшіп келіп алды. Бейбақтар бой жеткен қызы тар үйден запыс болып, теңінен ұялып, қыңқылдап жүріп еді. Ұлдың да шаттанғаны сонша, сиқырлы сарайға тап болғанда есі ауысып бөлмеден бөлмеге шапқылап мәз-мейрам. Жаңа чемоданынан ыдыс-аяғын шығарып, ішіп жем тамандақ болып жатқан әйелінің қасына келіп, енді балалардан ыңғайсызданбайтын болдық, иә бәйбіше, деп сыбырлап қырындайды ер. Әй сұмдық-ай, сенің ойың сол ғана, деп сықылықтай булыға күлді қатын да сызылып. Мұнысы әрі өзінің де осындай бақытқа жеткеніне жүрегі жарылайда қуанғаны болса, әрі күйеуін мақтап, әлемсің дегенді астарлай жеткізіп қолпаштай кеткені. Жиһаз алайық, біраз күн жұмысқа бармаймын, содан соң көлік алам, шекесіне шертіп жүріп, деді әйелінің сұранысын алға тарта өзінің арманын да қыстыра кетіп. Несі бар? Ал, кімнен кемсің? Ана Бейкүлдің жаман қара байы жүр ғой, шертиіп. Құдай, соның кереңдегенін қайтейін, оған қарағанда жігіттің сұлтанысың, жарасады саған, қап-қара дәу-көлік. Деп Биғайша күйеуін шын жүрегімен жақсы көріп, көзі мөлтілдей қалды. Басқа еркектер сияқты қатын құмарлыққа салынып, тапқанын далаға шашпай, осы күнге жеткізгеніне ризалығын білдіргісі де келген. Шүйіркелесіп, сырласып отырған ерлі-зайыптыларды өз-өзінен ұшып барып, саңғыр ете қалған қазанның қақпағы шошытып селт еткізді. Бар даусымен шыңғырған қатынын жазғырып қақпақты стөлдің шетіне қоя салғанына кінәлап. Ермек қайда? Деді. Өмір шешесінің етегіне оратылып жүретін ұлының тынышталып қалғанына таңданып күйеуі. Үстіңгі бөлмелерді аралап жүрген шығар, деп алып түн болса шошып шешесінен ажырамай жүретін ұлының үнсіз қалғанын енді ғана сезген Биғайша елең ете іш тартып қалды. Ермек, ермек, әке шешесін естімегендей ұлдары тіл қатпады. Азын-аулақ жүк тасығанын шаршап келген қыздары жаман көрпені тастай салып ұйықтап жатыр. Абажадай бөлменің бұрышында отырған ұлын телефонның жарығымен тауып келген әкесі жанына келіп, неге қараңғы бөлмеде отырсың? Деді таңданысын жасырмай. Іле-шала жетіп келген Биғайша, құлыным-ау, теліп кетіпсің ғой, деп құшақтай алды. Ана жарықты бір қатын сөндіріп тастады, деп жылап жіберді бала, қалш-қалш етіп. Биғайша? Биғайша, деп үйді басына көтерген дулат жарты түнде қатынын ғана емес, бала-шағасын да оятып алды. Неге сонша айғайлайсың? Деп торсаңдай түскен әйелі күйеуінің бозарып кеткен түрін көріп есі шықты. Не болды? Деді үрейленіп. Биғайша, неге перделерді шешіп лақтырып тастағансың? Деді ентелей күйеуі. Не? Есің ауысты ма? Деп астыңғы қабатқа қарай жүгіре жөнелген келіншектің шыңғырған даусы естілді, іле-шала. Шешесінің соңынан ере жүгірген балалары шулап жылай бастады. Кеше ғана дизайнерлер өлшеп кеткен перделерін тігіп келіп, іліп беріп еді, іші-сырты 3 қабаттан тұратын хрусталь тастары сықырлап жарықпен жарыса, ойнап жарқыраған перделер жерде жатыр. Ана, мына перделері кім қиғалап тастаған? Деді інісін құшақтай дірілдеген Мәнсия еңіреп. Әпкесінің бөлмесіне тығылып, су жаңа жиһаздар қойылып, әдемі кілем төсеп, арнайы жасап берген өз бөлмесінен бас тартқан Ермек әке-шешесіне елес көретінін айтып, нандыра алмай жүрген. Өзге құрбылары сияқты жекеменшік бөлмесі болғанын армандап жүріп жеткен Мәнсия алғаш інісін қуалап, есігін ібіліп алып, жолатпай жүргенімен біраз күннен соң жуасып, көшіріп алған. Әке-шешесінің қасында ұйықтап жүрген бауырын. Ана түнде бірнеше рет жарықты жағып сөндіріп қойдыңыз ба? Деп сұрағанда, таң болған Биғайша алдыңғы күні ұлының үлкен үйге үйрене алмай, жоқтан өзгені айтып, қиялынан құралған бітпейтін әңгімелерін қойдыра алмай жатқанда, ескірді деген қызының жұмбақтау сөздері тіпті ашуына тиіп тастап еді қызын. Қылышты оңды-соңды сермей бергенде, ойқастай қиылған перделерді көтеріп, жайып көріп, өксей жылаған келіншегін жұбатуға сөз таппай, тілін жұтып қойғанда, состиып тұрып дулат бұл істің мәнісін ұға алмай қалды.
Үйдің бұрынғы иесінде есіктердің кілті бар, деп шешті аздан соң. Үрейі билеп аяғынан жан кете қысыла жылаған балалары осы сөзді ес тұтты да жұбана бастады. Оңбаған, ақшасын алды ғой, не құны бар, деп түтеп тұрған биғайша ашуын баса алмай перделерін орап жинап жүр бұрқылдап. Ертең барлық құлпын ауыстырам, енді шуламай жатыңдар, деп отағасы жоғары көтеріліп бөлмесіне беттеді. Әкемнің сөзінің жаны бар, шынымен біз ұйықтап қалғанда келіп, кіріп алып есігімізді шығарып жүр. Анада қатты ұйықтап жатып, әлдекімнің тұрғанын сездім. Көзімді ашсам, бетіме үңіліп қарап тұр. Бүркеніп алдым. Таңға дейін көз ілмедім деп Мәнсия осы күнге дейін ішіне тыққан құпияларын айтып келеді інісіне. Үйді сатқан адамның есі дұрыс емес, деп аяқтады сөзін. Ермек үндемеді. Өйткені сөзіне ешкімнің сенбейтінін біледі. Шашы жалбыраған қатынның қыр соңынан қалмай, әңгіме айтатынын қанша айтса да нандыра алады емес пе әке-шешесін.